Сәлем достар, сіздермен бірге мен Айгерім. Бүгін 10-15 минутта ашытқысыз дайын болатын бауырсақты әзірлейміз. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдымен бізге жылы айран қажет, кез келген проценттегі айранды алсаңыздар болады. Оған 3 ас қасық сұйық майды қосып араластырамыз. Одан кейін жарты шай қасық тұз қосамыз, 1 шай қасық қант қосамыз және 1 дана жұмыртқа қосып араластырамыз. Бір шай қасық ас содасын қосуды ұмытпаңыздар. Венчиктің немесе қасықтың көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Ұнымызды қамыр иленгенше біртіндеп қосып шығамыз. Алдымен қасықтың көмегімен араластырып аламыз, сосын қолмен илеп шығамыз. Қамырымыз дайын, жұмсақ қамыр шығу қажет. Және қамырымызды 10-15 минутқа пакетке салып қойып қоямыз. Қамырымызға ұн сеуіп, жайып шығамыз. Міндетті түрде әзірлеп көріңіздер, уақытты үнемдейді. Менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Алда тағы да жаңа рецепттермен бөлісетін боламын. Қамырымызды жайған соң стаканның көмегімен дөңгелек форма жасап кесіп шығамыз. Бауырсақтың қалыңдығы видеодағыдай болу қажет. Қызып тұрған майға бауырсағымызды салып, пісіріп аламыз. Бауырсағымыз біркелкі көтеріліп, әдем болып шығып жатыр. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын достар.